Осы сабақта сен мәтін мазмұнын анықтауға бағытталған сұрақтар бойынша мәтін құрастырасың. Және сын есімді анықтап аласың. Біз осы мақсаттарға жету үшін мына тапсырманы орындап көрейік. Сөз таптарын сұрақтар қою арқылы мына сөздермен сәйкестендірейік. Қандай? Салқын сын есімге жатады. Не? Кілем зат есім. Қайтты? Сыдырлады. Етістік. Неше? 11 сан есім. Енді ережені еске түсірейік. Заттың түрін, түсін, сапасын білдіретін сөздерді сын есім дейміз. Сын есімдерге қандай, қай деген сұрақтар қойылады. Мысалы, сұлу, қоңыр, сопақ. Әрі қарай мына жаттығуға көңіл бөлейік. 56-шы жаттығуда өлеңді көшіріп жаз. Аса өзен арқырап, асқар таудан дүркіреп, айдын жатыр жарқырап, алды дала бір түлеп. Осы өлең бойынша сұрақтар қойып, сын есімді анықтайық. Қандай өзен? Асау өзен. Қандай таудан? Асқар таудан. Өте тамаша. Бұл сын есімдерді байланысты жаттығуды орындап шықтық. Енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Мына суреттегі заттар белгілерін ата. Көлемін, пішінін, түсін, дәмін. Өзің қалаған бір сурет бойынша сөйлем құрап жаз. Сын есімді тауып, астын сыз. Мысалы, алма домалақ, сары ала, орташа, тәтті. Сіздерге сәттілік тілеймін. Бұл жаттығуды өте жақсы орындайсыздар деп ойлаймын. Келесі осы тапсырманы орындасақ, мақсатымызға жету үшін тағы бір қадам жасаймыз. Мына сұрақтар бойынша сипаттау мәтінін құрап жазайық. Бірінші, түлкі қандай аң? Түсі қандай? Оның құйрығы қандай болады? Түлкі қандай жерді мекендейді? Бұл тапсырманы да тамаша орындадыңыздар. Енді семантикалық карта тапсырмасымен зат есім, сын есім, сан есім, етістік сөздеріне жататын сөздерді таңдай отырып, қосу белгісін қоямыз. Қане барлығымыз орындап шығайық. Орындап болсақ, тексерейік. Түлкі зат есімге жатады. Сары сын есім, 9 сан есім. Келді етістік. Тәтті сын есім, 5 сан есім. Қуанды етістік. Дәрігер зат есім, жүгірді етістік. Қалам зат есім, 15 сан есім. Ал балалар, сіздерде дәл осылай шықты ма? Ендеше жарайсыздар. Бүгінгі тапсырманы
Өте тамаша орындадық. Келесі кездескенше сау болыңыздар.